техникалық кемшіліктерім үшін кешірім сұраймыз. Құрметті көрермен, бүгін біздің студиямызға келіп отырған қонақпен сіздерді таныстырып өтейін. Меруерт Қобланова, облыс бойынша тексеру комиссиясының жетекші маманы. Меруерт, студиямызға қош келдіңіз. Бүгін сізден салтанатты түрде мемлекеттік қызметке кіріскенің үшін ант қабылданды. Бұл салтанатты шара облыс әкімдігінде өтті. Осы ант қабылдау іс-шарасына мемлекеттік қызмет істері министрлігінің облыс бойынша департаментінің басшысы Қайыржан Тоқышев қатысқан екен. Ол жастарға жалпы қазіргі уақытта мемлекеттік қызметке кірісіп жатқан жастарға үндеу тастады. Осы жолдан, яғни жаңадан келіп жатқан жас мамандардың адал қызметке түуіне, сыбайлас жемқорлыққа жол бермеуіне шақырды жастарды. Осы іс-шара жөнінде жалпы айтып өтсеңіз, бұл енді бүгінгі рәсім ол тектен текке емес. Әрине, сіздің жасыңыз 25-те және биыл тәуелсіздігіміздің 25 жылы, сондай-ақ өміріңізде басқа да өзгерістер орын алып жатыр екен. Осы жөнінде әңгімемізді бастасақ, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Бүгін біздің мекемемізде ант қабылдау рәсімі өтті. Негізі әрбір мемлекеттік қызметкер конкурстан өткеннен кейін арнайы жаңағы спецпроверка дейді, арнайы тексеріс өткеннен кейін сынақ мерзімі болады. Сол сынақ мерзімінен өткеннен кейін жаңағы бір ай ішінде ант қабылдауы тиіс. Сол ант қабылдау бізде бүгін өтті, яғни мен 28 қарашада сынақ мерзімі аяқталды. Бұл қызметке кіріскеннен кейін тура бір айдан кейін бүгінге келіп тұр осы күн, бүгін ант қабылдады. Бір ай ішінде ант қабылдау керек. Өзім осы биыл осы мерекенің тұсына сәйкес келіп тұр, мен ант қабылдауым. Сонымен қатар біздің мекемемізге 5 жыл толып жатыр. Осы жылы мен ресми, яғни жұмысқа кіріп жатырмын. Соған қоса тұрмыстық жағдайыма байланысты, яғни тұрмыс құрып жатырмын. Өте ерекше жыл мен үшін. Жаңалықтарға толы жыл болды. Бұл мемлекеттік қызметке өзіңіздің келу жолыңыз қалай болды? Қалай келдіңіз мемлекеттік қызметке? Мен негізінен кооперативтік колледждің түлегімін. Кейін Сақтаған Баяшевта жоғары университетінде жоғары білім алдым. Ең бірінші еңбек жолым ол Ақтөбе облысы бойынша олимпиада резервін даярлау орталығы дейтін мемлекеттік мекемеде өтті. 3 жыл сол мекемеде қызмет еттім. Кім болып қызмет жасадыңыз? Бухгалтерлік қызметті атқардым. Көп затты үйрендім сол жерден. Кейін осы мемлекеттік қызметке қызығушылығым болғандықтан тест тапсыруға дайындалып, тесттен өтіп, конкурсқа қатыстым. Оның барысында енді вакансия болмаған кезде біз штаттан тыс жаңағы қызметкер болып жұмысқа кіруге болады. Әр жастарға жұмысын, тәжірибесін бастау үшін. Сөйтіп штаттан тыс қызметкер болып жұмыс жасадым. Содан кейін барып тесттен өтіп конкурсқа қатыстым. Сол штаттан тыс кезде жаңағы тәжірибе жинақтап, әріптестерімнің арқасында, яғни көп затты үйрендім. Қолдау таптыңыз, көмек көрсетілді. Өзіңіз секілді жастар шығар айналаңызда. Көбісі жастар да бар, үлкендер де бар. Осы енді бүгін ант қабылдадыңыз, иә? Бір өзіңіз ант қабылдау жалпы сізге, сіз үшін қандай жауапкершілік жүктейді? Енді ант қабылдағаннан кейін сол сөзде тұруымыз керек, адал еңбек етуіміз керек. Түзеу жолдан тайынбай, жемқорлыққа қарсы күрес жүргізіп, мемлекеттік қызметті атқаруымыз қажет. Сіз қызмет ететін мекеме, бұл жаңадан құрылған мекеме, 5 жыл болған екен, құрылған да, облыс бойынша тексеру комиссиясы коммуналдық мемлекеттік мекеме. Осы мекеме жөнінде айтсаңыз, жалпы міндеті не, қанша, ұжымда қанша жұмысшы бар, қызметкер бар? Біздің мекемеде 39 адам бар. Оның 19 адамы тексеру жүргізет, яғни мемлекеттік аудитті жүргізет. Яғни жергілікті бюджеттің атқарылуын тексерет. Сол. Меруерт, енді бүгінгі өзіміздің бағдарламамыздың уақыты да шағын еді. Бүгінгі техникалық себептерге байланысты одан да қысқарып қалды. Айтатын әңгімеміз әлі де көп еді. Әрине, алда да сізді қонақ ретінде күтеміз. Келіп тұрыңыздар, жаңалықтарыңыз болса. Еңбегіңізге жеміс тілейміз. Жас қызметкер ретінде біздің осы саламызды көркейтіп, дамыта береді деген біздің ниетіміз бар. Келіп тұрыңыз, есігіңіз әрдайым аш. Рахмет.
Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Біздің студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап берген Меруерт Қобланова облыс бойынша тексеру комиссиясының жетекші маманы. Бүгінге осы амандықта жүздескенше.